Бәріңізге сәлем. Бүгінгі видеода біз лаваштан пиццаға ұқсайтын өте оңай тез дайындалатын таңғы ас дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен лавашты соломка етіп турап аламыз. Енді қызанақты кубиктап тураймыз. Бір ұдысқа жұмыртқаларымызды салып, үстіне сүт құямыз және тұзымызды салып, үшеуін бірге араластырамыз. Енді баяу отта табамызға сұйық майды құйып, жақсылап барлық жерінен щеткамен жағамыз. Ең бірінші лавашымызды саламыз туралған. Барлық жеріне тегістеп жайып болған соң, үстіне дайындаған жұмыртқамызды құямыз. Енді осының үстіне туралған қызанақтарды жайып саламыз. Ең үстіне теркадан өткізілген 80 грамм ірімшікті сеуіп шығамыз. Енді қақпағын жауып, 10-15 минут қызарғанша пісіреміз. Міне біздің пиццаға ұқсайтын таңғы асымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте оңай, аз уақыт алады. Және қамыр илеп әуре болмайсыздар. Балалар пицца сұрап асыққан кезде жасай салу үшін өте ыңғайлы рецепт. Видеомызды аяғына дейін көріп, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын!